Қайырлы күн достар, сіздермен Аязжан. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жеңіл тойымды таңғы ас жасайтын боламыз. Алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды жарып, біркелкі массы болғанша жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Кейін венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз. Видеоны соңына дейін қарап, маңызды жерлерін жіберіп алмаңыздар. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк баса кетіңіздер. Алдағы уақытта жеңіл рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Осы уақытта газге табамызды қоямыз. Астын баяу қойып, табамызды қыздырамыз. Аздап сары май салып, сары майымыз ергеннен кейін жаңағы жұмыртқалы массамызды табамызға құятын боламыз. Табамыздың астын баяу отта қақпағын жауып қоямыз. Кейіннен табамыздың көлемімен кесілген лавашымыздың қамырын жұмыртқамыздың бетіне жауып, тағы 1 минутқа қалдырамыз. Bir минут өткеннен кейін қарсы бетке, кері бетке айландырып, колбасамызды саламыз. Кез келген колбаса, сосиска қолдансаңыздар болады, және де үкіштен өткен сырымызды біркелкі етіп төсейміз. Табамыздың қақпағын жауып, сырымыз ергенше 2-3 минут қоямыз. Мінекей сырымыз еріді. Енді осылайша бір орап, ыдысымызға, тарелкамызға салып, балаларға кесіп беріп ұсынсаңыздар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын баршаңызға. Видеоны соңына дейін қарағаныңызға рахмет. Ас болсын.